Сәлеметсіңдер ме? Пән, әлеуметтік педагогика. Дәріс. Әлеуметтік ауытқулар, олардың себептері және түзетудің жолдары. Балалар мен жасөспірімдердің ауытқушылық мінез-құлық әлеуметтік педагогикалық мәселе ретінде. Оқытушы Дүйсенбекова Айнагүл Қапшыкеровна. Innovative колледж мекемесі. Дәріс жоспары. Әлеуметтік педагогикалық қалып туралы түсінік, оның қоғамдық категория ретіндегі мәні. Әлеуметтік педагогикалық қалыптан ауытқу түсінігі және қалыптан ауытқудың себептері. Әлеуметтік педагогикалық қалыптан ауытқудың түрлері, олардың өзара ықпалы. Әлеуметтік педагогикалық ауытқу бар балалардың белгілері. Қандай қоғамда болмасын, тіпті дамудың қандай сатысында болса да, өзіне ерекше назар аударуды қажет ететін адамдар кездеседі. Олар дене немесе психологиялық, әлеуметтік жағынан ауытқулары бар адамдар. Ондай адамдар қашанда басқа адамдар тобына ерекшеленіп тұрады және олардың қасиеттері мен іс-әрекеттерін қалыпты жағдайға сәйкес келмейді деп айтуға болады. Қалып, норма. Ұғымы медицина, психология, педагогика және физиология ғылымдарында қолданылады. Ауытқу негативті немесе позитивті сипатқа ие болуы мүмкін. Мысалы, баланың қалыптан ауытқуы кейде оның ақыл-ойы жағынан кемістігі болып саналса, кейде ол талантты болуымен айқындалады. Студенттер, жаңа тақырып параграф платформасында енгізілген. Қазір сіздердің назарларыңызға мына бейнеролик. Әлемде дәл осындай қорқыныш түрлері өте көп, алайда адамдар оның еш зияны жоқ екендігін біле тұра, үрейге қарсы тұра алмайды. Кез келген адамның өз фобиясы болады. Қаннан, судан, сахнадан, тіс дәрігерінен, шаштан, тіпті отбасын құрудан да қорқуы мүмкін. Бұл адам денесінің өзіне төнген қауіп-қатерге берген жауабы. Қазіргі таңда фобияның 40 мыңға жуық түрі бар. Әлем бойынша шамамен 10 миллионнан астам адам осы дертке шалдыққан екен. Фобия тұлғаға физикалық тұрғыдан зиянын тигізбесе де, жүйке жүйесіне едәуір ауыртпашылық әкеледі. Мәселен, қараңғы бөлмеге кірген кезде көп адамдарда бірден қорқыныш сезімі ұялайды. Біреу ұстап алса, ұрып кетсе деген үрейлі ойлар келеді. Немесе кататрофобия деген де бар. Айнаға қараған кезде өз бейнесінен өзі жасқанып, өзін өзгелерден төмен санайтын да кездері болады. Мұндай ойға не түрткі? Қорқыныштың себебі не? Мұндай сезімдер негізінде адамның өткен өмірімен байланысты болады. Бұл жағдайда фобияның өзін емес, осы фобияны тудырған бір жағдайды алып қарастыруымыз қажет. Және сол арқылы фобиясы бар адаммен жаңағы қорқыныш тудырған затты байланыстыра отырып жұмыс жасауымыз қажет. Мысалы айтатын болсақ, иттен қорқатын бала. Иттен қорқатын балаға күшікті сыйлап, оның жақсы жануар екенін, сүйкімді екенін, еш зияны жоқ екенін түсіндіріп, оның қорқынышынан арылтуға болады. ақш психологиялық ассоциациясы фобия психологиялық ауытқудың кең таралған түрі екендігін айтады. Бұл бүкіл жер шарындағы адамдардың 11%-ына қатты әсер еткен. Осы қатарда орыс жазушысы Николай Гоголь бар. Ол өмір бойы тірідей көмілуден қорыққан деседі. Аталған тафефобия ауруынан ақштың бірінші президенті Джордж Вашингтон да жапа шеккен.
Ал Владимир Маяковский мен поп-музыка өнерінің королі Майкл Джексон гермофобия ауруына шалдыққан, яғни инфекция жұқтырудан қатты қорыққан. Майкл Джексонның үнемі сахнаға ақ қолғап киіп шығуының сыры да осында көрінеді. Ол өмірінің соңына дейін осы дерттің емін таба алмады. Десе де фобиядан арылу жолдары көп. Ешқандай дәрі-дәрмек қолданбай-ақ психолог, психотерапевт мамандардың көмегіне жүгінуге болады. Сондықтан өз үрейіңізді жеңуді қолға алыңыз. Тапсырма: жаңа тақырыпты дәптерге жазу және сұрақтарға жауап беру. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.